14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылған. Мен дисконт картам қайда? Сен не қалтама салған жоқсың ба? Сен маған сал деп айтқан жоқсың ба? Сен не денің сау ма? Ақымақсың ба? Керенсің ба? Мен саған көк шалбардың қалтасына тұр деген жоқпын ба? Сен немене осы бар бәлең бәрін менен көресің? Сал жүрмейсің ба өзің ақылды болсаң? Бала емессің, шаға емессің. Немене мен сен бүкіл дүниеңді түгендеп жүруім керек пе? Болды. Болды. Бір сөз айтса, оны айтпай. Сенің кесірінен міне 5%-ның жеңілдіктен айырылатын болды. Сен соған миың жетпейді ба? Тиын санады, жүр солай. Жоғал. Көзіме көрінбе. Құрып кет. Кетсем, кетем. Ассалаумен ғалейкім. Бір күн ұрыс болған үйден 40 күн береке қашады деген. Әйел мен еркектің жанжалы қай ортаның болмасын құтын қашыратын ыңғайсыз бір жағдай. Мысалы, мына жұптың бұл кекілжіңі біз сипаттап жүрген күнделікті жай ғана ыдыс-аяқтың сылдырына ұқсамайды. Бұл ар жақтан жиылған запыран реніш пен көнеден кернеген кінәласудың пісіп жетілген түрі секілді. Әйтпесе, ырың-жырың ұрыс-керістің былайғы көрінісі болмашы дүниеден басталады. Алайда осы болмашы дүниелер келе-келе үлкен мәселеге айналып, отбасы түгіл әулет, әулет түгілі қоғамның бас ауруына айналып жатады. Ендеше ерлі-зайыптылар неге кінәласады? Еркек пен әйелдің қарым-қатынасын тұйып қатырейтін текетірестің негізгі себептері қайда жатыр? Кеше ғана жарым деп құшқан жанды бүгін неге жек көреміз? Неге ажырасамыз? Бүгін осы турасында азге мақылдасып, өзара кеңесіп, жол іздеп көрелік. Ол үшін біз мысал еткелі тұрған мына отбасының өткен күндеріне аз кем шегініш жасап байқайық. Болса үш әл тұрсын ба езіп? Өй! Енді робот емес шығарым. Жанымды алмашы өсе. Осы шалбарды кеше түнде өтіктеп қойса болады ғой. Өй, өзіңде бір қайырсыз қатын болдың ғой. Әй! Осы шалбар екен қайдан білем, а? Ескеп білем ба? Қайырсыз қатын болсам, қайырлы қатын тауып ал. Соған үтіктет, құрш барыр. Өт! Міне өкінші көрей, бұл біздің қоғамда жай ғана ұрыс қатарына кіретін жайсыз әңгіме. Бірақ осындай майда шүйде дүниелер бара-бара өзара кінәласудың негізгі себебін айналады. Еркегі кеше ескертпеген ісі үшін талап етеді, енді әйелі соны бетіне салық қылып, өзін айыптап отыр. Енді мәселеге объективті түрде қарап көрелік. Әділдік үшін айтайық, бұл жерде еркектікі дұрыс емес. Кеше өзі тапсырмаған іске бүгін әйелін кінәлауы тіптен орынсыз қылық. Енді осы ситуацияға тән ең идеалды жағдайды үшке бөлуге болады. Еркек өз киімін өзі тіктесін. Себебі бұдан еркектің беделі түсіп қалмайды. Қайта отбасындағы өзара мейірімге себеп болатын құптарлық іс болуы мүмкін. Әйеліне ертерек ескертсін. Онымен қоймай пысықтап есіне сап қойсын. Себебі әйелдің үйдегі күйбең таусылмайды. Және не дүниені болмасын әйелдің есіне салып тұру әдеті ер адамның негізгі тәрбиелік тұтқастарлық функциясына келіп тірелетін мінез құлық. Тапсырдыңыз ба? Енді есіне сап қойыңыз. Істің барысын қадағалап отырыңыз. Бағана шалбарды үтіктедің бе? Ертең соны киім ұмытпаш. А, еске салған жақсы болды, ұмытып барады екен. Қас-қас. Немесе мәселені ұшықтырмай өзара кешіріммен қарасын. Бүлінген дүние жоқ. Шалбардың үтіктелмеуі үшінші дүниежүзілік соғыстың басталуы емес. Мысалы, дәл сол сәттегі эмоцияға үңілейікші. Шынында шалбардың үтіктелмегенін ашуланып тұрсыз ба? Әлде еске ренішіміз, немесе еркектік әлімжеттілік инстинктіңіз оянып, сол ашуға түрткі болып тұр ма? Мүмкін жаңағына бастықтан естіген ұрысыңыздың ызасын шығарып тұрған боларсыз. Әйеліңіздің орнында басқа адам, жеңгеңіз, қарындасыңыз, әріптесіңіз болса, олай ашуланбас едіңіз. Солай ма?
қап кешігетін болдым ғой. Жаным, кешір сен, мен де білмей қалып. Туу жолынан тостым ала. Қап өзім де кеше саған айтпағым ғой. Бұның да бір қайыры бар шығар. Негізі қандай жағдай болмасын, кінәласудың алдына сәл ғана түсіністік шықса болғаны. Мәселе шешіліп жатыр, тек сәл ғана түсінісу. Енді еркек тарапынан болатын мынадай бір жағдайға назар аударып көрелік. Тым құрса, мына шұлығыңды жинап жүрші сен. Жоқ қой, сөйлемеш. Сенің артыңнан қашанға теремде жүрем, теремде жүрем. Шаршаттың сен мені. Өзің апар салаташ, уақыт жоқ та. Әй, мына шұлықты алып, кірге сала салуға не уақыт керек саған? Я, осы сенің аузың жабылама жабылмай, мен мына нәскейді апар сала сал саған қиын ба? Қиын ба осы саған? Қателік осы, еркек үйдегі шаруаны толық әйелдің мойнында деп ойлауы. Әрине, әйел отбасының ұйытқысы дегенмен ердің ұқыптылығы балаға үлгі әйелге мейірім сыйлайтын аса маңызды дүние. Ер адам жинақы болса, отбасының тыныштығы мен берекесі артпаса кемімек емес. Және осы сахнадан байқағаныңыздай әйелде артық сөз айтып қойды. Сенің артыңнан қашанға теремде жүрем, теремде жүрем. Шаршаттың сен мені. Бабаларымыздың байыпты танымынан қалған тегімізден тамыр алатын тәліміміз жетерлік. Соның бір парасы әйелдің еріне қатысты ешқашан қолдануға болмайтын сөздер тізімі. Назар аударыңыз. Сенен бір жақсылық көрмедім. Сен ақ шаршаттың осы мені. Сен ылғи өстейсің ғой. Сен қолынан түк келмейді. Көндік қой оғанда. Қандай жалқау адамсың. Ана Гауһардың күйеуін қарашы, қандай жақсы адам. Нағып саған шықты мекен оса? Бұл сөздер еркектің көңілін суытып қана қоймай, оның әйелге деген құрметі мен мейірімінде алып қою мүмкін. Кейде әзілмен, кейде ашумен шығатын осы қылықтың салдары еркектің әйелге деген сезімін сарсаңға салып, бірте-бірте жек көрінішке ұласуы мүмкін. Әсіресе әйел адам мұндай сөзді күйеуінің туыстары мен достарының арасында айтуына болмайды. Сен қолынан түк келмейді. Көндік қой оғанда. Бұл шаңырақтың шайқалуына себеп боларлық үлкен қателік. Енді біздің халық отбасындағы берекенің салмағын әйелден көрі еркекке салады. Тәрбиенің тізгінінде әйелдің сүйексіз тілінен көрі еркектің байыпты мінезіне байлауды құп көреміз. Ендеше ер адамның жауапкершілігі әйелден жоғары. Демек, оған да салынатын тыйым сөздер мысалын келтіре кетейік. Қыз кезінде басқадың сен. Не боп барасың өзің? Қолыңнан не келеді осы сенің, а? Шіркін, мына актрисаның әдемісің ай. Тамағың дәмсіз, бір риза алмадың ғой өзі бір. Ой, біздің қатын осы ғой, шаш жалбырап түске дейін ұйықтап жатады. Әй, ана мырзалының қатыны қандай тамаша. Керемет қой. Осы сенің әкешіңде бір шаршатты. Осы және осы тақылеттес наразылықтар үшінші біреудің алдында да, жеке қалғанда да айтылмауы ләзім. Бұл сөздер әйелдің нәзік сезімтал жүйкесіне әсер етіп, стресске ұрындыруы мүмкін. Әйел адам өз тарапынан айтылған ауырсынды ешқашан ұмытпайды. Әсіресе, өзі жақсы көріп, өзі тағдырын сеніп тапсырған адамнан ауыр сөз есту ол үшін нағыз трагедия. Әрине, жастықпен жаңа қосылғандағы ыстық құштарлықпен кейбір қылықтар еленбей, білінбей кетті деп ойлайсыз. Бірақ сөз қорғасын. Ол тиген жерін ойып түседі және батпандап қалады, татпасады. Санада сіз, жүректе із қалдырар кінәласу күндердің күні өз нәтижесін береді. Кет көзіме көрмей. Керек болса басқа әйел тауып ал. Осы ма менің естігім келгені? Жек көрем сені. Жек көрем. Көптеген зерттеу қорытындылары ажырасудың негізгі себептері деп мыналарды атап көрсетеді. Қандай да бір мәселені тек ұрыс-керіс, айғай-шумен шешу. Пікір келіспеген тұстың түйінін келелі әңгіме арқылы тоқтатудың жолын білмеу. Ер адамның отбасын асырауға құлықсыздығы немесе епсіздігі. Мұны жұмыссыздық деген түсінікке жауып, жауапкершіліктен қашу. Екі қолға бір күрек табылады деген тәмсілге тоқтамау. Ер адам отбасын асырауға бағуға міндетті. Еркектің осы функцияны жете түсіне алмауы отбасының күйреуіне әкеп соғады. Ішімдік пен құмар ойынға құмарлық. Ұрлық жасау, үйдегі дүниені сыртқа тасып, түрлі құмар ойынға салып жіберуі де бүгінгі күннің проблемасы. Осы тізімнің ішіндегі ең бір қасіреттісі де осы төртінші пункт. Бұл бір-бірін алдау, көзге шөп салу деп те жатамыз.
бұл да қоғамның бүлінуіне, жетім жесірлердің көбеюіне әкеліп соқтыртатын үлкен себептердің бірі. Мына бір мысалдар тобы ер жігіттерге арналады. Айталық, әйел адамның астайындауы ер адам үшін қалыпты табиғи процесс болып қабылданады. Сондай ақ оның дәмді тамақ жасауы да оның қызметіндегі жазылмаған заңдылық іспетті. Яғни, тамақ дәмді болса, ол қалыпты құбылыс деген ұғым бар. Сондықтан әйелді ол үшін мақтамайды. Ал егер ілуде бір болатын кемшілікті байқап қалса, дереу... Әмінде тамағың тұз жоқ қой? Деп мінін айтып, кінәртіп шыға келеді. Енді кейде кейбір жігіттер әйелімен отырып, шай ішуге де ерінеді. Әйттің құрса, менімен отырып шай ішсеш? Жоқ, рахмет, тойдым. Деп дастарханнан тұрып кетеді. Әйелі өзімен өзі қалып, сопайып отырады. Бұл да араға білінбес, сызат салатын, құпталмайтын қылық. Өзгенің көзінше әйеліңізге өктем сөйлеп, өзіңізді жігіт көрсетпекке ұмтылу да үлкен қателік. Себебі әйел сіздікі. Ол сізге сеніммен қарайды. Сіз де соған сай қарым-қатынас жасауыңыз керек. Ей! Шай қой дедім ғой саған. Қаз-қаз міне 5 минут тайм. Бол дедім ғой саған. Сіз өзіңіз сыйламаған жарыңызды сіздің досыңыздың немесе ағайын туысыңыздың сыйлауы екі талай. Сондықтан ерлі-зайыптылар өзгенің көзінше бір-бірінің мінін айтудан, өзара өктем сөйлеп тосын мінез көрсетуден сақ болған жөн. Ей, мынаны не қып, мына жерде жатыр? Көзіңе қарамайсың ба? Сор. Ей, заттарың егі болса, әр жетің әр жеті шашып жатыр. Ей, бір салт салаға әйел болдың ғой, басыма сор болып біткен. Өзіңе қарамашы сен. Аяғың астындағын көрмейтін, өзіңде жесіп тұрған шамалы. Ей, болды. Тіліңді тартасың ба, жоқ па? Осы тұрған жерінің қазір бұтшысын шығарым ба, осы бар қой? Әрине, сен басқа қолынан не келеді? Ора, ор. Біз бастақ бұл проблемаға қайтып келдік. Көрдіңіз бе, өмірдегі әйел мен ердің қарым-қатынасы кинодағы романтикалық сюжетке, не болары алдын ала келісілген режиссерлік шешімдерге мүлде ұқсамайды. Өмір реал. Ол сан салалы соқпақтан, түрлі деңгейдегі түйіндерден тұрады. Бұл соқпақ кейде біреуді тұйық қатырып, кейде біреуді байлап матап, шарасыз етуі кәдік. Ендеше қайтпек керек. Тағы сол қарапайым бастапқы шешім. Сәл ғана түсіністік, сәл ғана сабыр. Ең бастысы кінәласуға асықпау, мін артпауға дағдылану. Ой, ой, бұл жана еден жуған едің. Ей, жарайды, іштен әтпейді. Күнделікті күйбенге еркекке тән биіктен қарауды меңгеру керек. Бұл өмірдің талабы. Түздің шаруасы қалай маңызды болса, үйдегі дипломатияның маңызы одан кем емес қастерлі түсінік. Отбасы қоғамның кірпіші. Кірпіш ыстыққа күйіп, суықта тоңу арқылы шынығады. Біз бүгінгі бағдарламамызда әйел мен еркектің арасында болатын кикілжіңнің кейбір себептеріне үңілген болдық. Әрине, әр отбасының аурасы, жағдайы әртүрлі. Бірақ барлық шаңыраққа керек универсалды тәлім бар. Ол кінәласпау және түсінісу. Дисконт картам қайда? Қалтама салмадың ба? Салу керек пе еді? Сен дүмегесін мен де ойламай қаппын. Мен де бағаны ұмытып кеттім. Ертерек салып қойғым керек еді. Оның жеңілдігі бар ма еді? Иә, 5%. Қабай, 2000 теңге болсын, үнемдерек қой. Ей, жарайды. Ештеңе етпес. Қой, шай ішейікші. Егер әлемге танымал ірі компания қожайындарының іскерлік қарым-қатынас туралы ойларын оқысаңыз, бәрінің айтатыны мына нәрсе. Жұмысты артқа тартатын дүние кінәлініздеу. Ол уақыт алады, қарым-қатынасты бұзады, әділетсіздікке себеп болады. Жақсы басшы қателікті қай жағдайда да өзіне ала біледі, және оның енді қайталанбауы үшін жұмыс істейді. Отбасы бизнестен де маңызды, кәсіптен де күрделі әрі нәзік құрылым. Ендеше жоғарыда қағиданы неге үй ішіміздің табысты болуы үшін ұстанбасқа.